Таразда жастар арасында кикбокстан халықаралық турнир басталды. Жарысқа Қазақстанмен қатар Өзбекстан және Қырғыз елінің ең үздік спортшылары қатысуда. 6-шы рет өтіп отырған дәстүрлі шарада 200-дей жас спортшы бақ сынасып, 12 салмақ дәрежесі бойынша өзара мықтыны анықтайды. Айта кету керек, биыл осы жарыста алғаш рет жеңімпаздарға спорт шеберіне үміткер атағы беріледі. Халықаралық турнирдің нәтижесіне қарай бірқатар облыстардың құрамасы іріктелетін болады. Спорт салауатты өмірді жастар арасында насихаттау. Сонымен қатар шет мемлекеттерден жарысқа көптеген жастар келіп отыр. Бұның өзі қуантарлық жай. Жылдан жылға осы жарыстың деңгейі өсіп келе жатыр.